Саламатсыздар ма, оқушылар 7-ші сынып алгебра кітабының 6087-ші есебін шығарамыз. Бұл қайталауға арналған жаттығулар дейді. X-тің 8 дәрежесі минус 16 көп мүшесін 2-ші дәрежелі көп мүшелердің көбейтіндісіне жіптендер дейді. Яғни, мұна тұрған 8 дәрежені біз 2 дәрежеге келтіруіміз керек екен. Ол үшін біз қайтеміз X-тің 4 дәрежесі, оның 2 дәрежесі деп жазуға болады е, 8-ді. Себебі дәреже мен дәреже қайтеді, көбейтіледі. 4 пен 2 көбейтіліп, 8 дәреже болады. 16-ны біз 4-тің 2 дәрежесі деп жазсақ болады. Енді жақсылап қарайтын болсақ, X-тің 4 дәрежесі 2 дәрежесі, 4-тің 2 дәрежесі, екеуінің де 2 дәрежесі бар, және де ортасы минус бұл бізде мынандай формула болады. А квадрат минус Б квадрат. Бұны біз қалай жазамыз? А минус Б. А плюс Б деп жазаламыз. Бізде А-ның орнында неше бар? X-тің 4 дәрежесі бар, бұның орнында 4 бар. Енді осыны пайдалана отырып жазайық. X-тің 4 дәрежесі минус 4. X-тің 4 дәрежесі плюс 4. Тең. Бізге 2 дәреже керек, сондықтан 4 дәрежені тағы да 2 дәрежеге жіктейміз. X-тің 2 дәрежесінің 2 дәрежесі деп жазамыз. Минус 4 дегеніміз 2-нің 2 дәрежесі болады. Және де x-тің 4 дәрежесі қосылған, мен мына жерге 4x квадратты қосып берейін. Қазір оны не үшін қосып бергенін айтам. Қосылған 4 бар, и мынаны қосып беріп тұрмын ғой, артық болып тұр ғой бұл. Енді осыны қайтадан артық емес болдыру үшін минус 4x квадратты да берем. Сол кезде мына екеу қайтеді, сөйліп 0 болады. Ешқандай өзгеріс болмайды деген сөз бұл есепте. Тең. Енді қайтеміз, бұл тағы да бізде формула е, x квадрат минус 2 деп жазамыз, келесі шақшамыз x квадрат плюс 2 болады. Мына жерге енді қарайтын болсақ, бұл бізде формула, қандай формула дегенде, x-тің квадраты қосылған 2-нің квадраты. Неге бұндай формула болды? 2 өрнектің қосындысының формуласы. Мысалы, бірінші санның квадраты, x квадраттың квадраты x-тің 4 дәрежесі шығады. Мына екеуінің көбейтіндісіне кеселейтін болсақ, 2 мен x квадратты көбейтсем 2x квадрат, 2 кеселесе 4x квадрат болады. 2-нің квадраты 4 болады. Минус 4x квадратымызды жазамыз. Тең. x квадрат минус 2, x квадрат плюс 2. Бұл жерде мынау тағы да формула болып келеді. Екеуінің квадраттары бар. 4 дегеніміз 2-нің квадраты болады. Ортасы минус, бізде А-ның орнында x квадрат қосу 2 бар, бұның орнында 2x бар. x квадрат қосылған 2 минус 2x болады. Келесіміз x квадрат қосылған 2 плюс 2x болады. Вот, осылай біз қайттық 2-ші дәрежелі көп мүшеге жіктедік. Мына жерде 2 дәреже, мына жерде 2 дәреже, мына жерде 2 дәреже, мына жерде 2 дәрежелі болды. Осылай есеп түсінікті болса, түсінікті болды деп, комментария қалдырып лайк басуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.